Егер де оған жүгінетін болса, ол кәсіп болып айналып кетіп отыр. А бірақ өз басым жеке, оның кәсіпкерліктің түрлері болады. Мысалы, қаржылық кәсіпкерлік дейді, өндірістік кәсіпкерлік белгілі тауарды өндіру барысында. Я болмаса, консалтинг дейді, Бірақ кеңес сонда беру кәсіпкер деген қайыршылыққа сияқты. нақты тоқтау Ал өтіңізші. енді қайыршылыққа қатысты айтқым келетіні, қазіргі уақытта біз нарықтық экономикада өмір сүріп жатырмыз. Ол айқын. Нарықтық экономиканың бір кемшіліктерінің бірі, айқын бір кемшіліктерінің бірі, ол ешқашан да жұмыспен қамтамасыз етуге кепілдік бермейді. Қанша жерден сен 10 дипломың болса да, ешқандай сен 100%-мен жұмысқа орналасасың деген кепілдік жоқ. Демек, осының өзі әлеуметтік белгілі бір мәселелерді тудыратындығы сөзсіз. Жаңағы апайымыз айтқандай, яғни босқындардың пайда болуы, мысалға оның өзі сол маман болып жүрген, жұмыс істеп жүрген, бірақ та несие алып қоятын, мысалға көбірек қарызға кіріп кетеді, содан құтылмай үйінен де баспанасынан да айырылып кезіп кеткен адамдар бар. Жаңа сіз айттыңыз ғой, беру керек пе, беру керек емес пе, қайыршы ақша деп. Мен мынау Мекеде бірнеше рет болдым, сонда шейх осы туралы мана насихат жасағанда бізбен кездесіп, қайыршыларға адам тани білу керек, осының ішіндегі қайсысы нан үшін сұрап тұр. А және жан мен айттым, детдомның балалары жүреді деп. Сосын сау адамға қайыршылықта тиын ақша беруге болмайды деді шейх. Ол күнә. Өйткені ол бір адам берсе, екінші адам береді деп, ол сол жерде тағы да тұра береді, ары қарай ол дами береді. Бір алғаннан кейін ертең тағы келеді. Міне осы тәрбиелік мәнін біз қолға алуымыз керек. Сондықтан мына біз халық болып адамдарды тани біліп ішіндегі кімге беру керек, кімге бермеу керек, әсіресе мына жас балаларға, сосын жастарға бермесек, мысалы ол бір алмаға соң, екінші күн алмаға соң тыйылады ғой, қояды ғой. Міне осы мәселеге мән беру керек қой деймін. Екінші, жаңа мешіттің алдын айттыңыз. Мен де осы мәселені көп көрім. Мешітке барғанда отырғандарға түгел тыйым беруге тырысасың. Ал енді арнайы тыйын алып соған барамыз, барғанда ана сұрайтынын білесің. Бірақ біреуіне 20 теңге, біреуіне 50 теңге, біреуіне 200 теңге берсеңіз, өзіңізді қарға бұрсат. Мынаған көп бердің, маған неге бермедің? Әрбір деген сома бірімен бірі таласады. Міне бұл адамның арасындағы жаңағы құқты бұзумен қарсы адамдарды тәртіпсіздікке әкеледі. Бірімен бірі жаңағы имандылықты дамытудың орнына дәп мешіттің алдында жаңағы біріне бірі көзқарасы бұзылып, бірімен бірі жауласуға дейін барады. Мына Талғардан 6 баласы мен шешесі өліп кемпірдің қолында қалған кісі мешіттің жанына келіп отырып қайыр тіледі. Айғайлап айтып қағазын көрсетіп отырып. Сонда жаңағы отырған 5-6 адам бұл жер біздікі, мешіт рұқсат берген деп жаңа кісіні сүйіріп қуып жіберді. Сонда мешіттің жанындағылардың ішінде, мінекі енді Құдай кешірсін, бірақ бұл шындық, қайыр тілеп жүргендердің ішінде кәдімгідей арнайы жағдайы дұрыс сол мешіттегі адамдардың рұқсатымен отырғандар да бар. Міне осығанда сіздер кәдімгідей көңіл бөліп тексеру керек. Мейірімділік танытқан кезде бұл жерде адам баласы шынайы мұқтаж болса, мысалы үшін жаңа айтып отыр, 6 баласымен далада қалып отса, оған көмектесу кез келген мұсылманның міндеті. Яғни өзінің шамасы келгенше көмектесе, ол үлкен сауап болады. Ал егер жаңағындай кәсіп қылып, оны бір аяқ қолы сау адам оны кәсіп болса, оған бермеген дұрыс. Ол адам, оны кәсіп қылған адамға үлкен күнә болады. Және де жаңа апамыз жаңа айтып кетті ғой, мешіттегі кісілер рұқсат берген деген сияқты. Бірақ бұл олай болуы мүмкін емес. Өйткені ондай қайыр тілеп отыратын кісілер мешіттің сыртында отырады. Ол жаққа мешіттің құзыреті жүрмейді. Кешірерсіз, дәп алдында есікке кіре берісте отырады. Жоқ, мешіттің кіре беріске деген жоқ, ішінде емес, сыртында отырады. Яғни ол мешіт оған жауап бере алмайды. Мешіттің аумағы ғой енді, мешіттің аумағы болып саналады ғой. Жоқ, мешіттің аумағы емес. Мысалы үшін мешіттің территориясы дейміз ғой, шекарасына кірмеген, ол кіргізбейді мешіттің ішінде. Көп имамдардың айтатын жері осы, мешіттің жаңағы территориясына кірмейді дейді. Бірақ енді дәл қақпаның алдында тұрады ғой, өз бәріміз көреміз. Жоқ, қақпаның ары қарай, мысалы үшін біз айтып отырмыз ғой жаңағыдай, біз оны дін өкіліміз, мысалы үшін дін өкілі,
тахиясы бар шапанымен барып оны сен мына жерге тұрма деп онымен ұрысып айғай жасай алмайды біріншіден. Екіншіден біз бұны құзыретті органдарға айтамыз, оны жиналыстар болған қанша рет әкімшілікте ол туралы. Яғни сіздің айтатыңыз әкімшілік полиция басқармасы жұмыс жасамайды. Ол кісілер айтады, біз оларға барамыз. Жаңа айтты ғой, еңбекпен қамтамасыз орталықтарына тіркейік, сендерге жұмыс берейік десе, олар оған барғысы келмейді. Біріншіден, барғысы келмейді де, сол жаңағыдай өзінің тапқан ақшасын жеңіл тапқысы келеді. Болмаса, әкімшілік тарапынан көптеген ұсыныстар, жұмысқа тұрғызайық деген ұсыныстар жасалып жатыр. Қайыршы жоқ ел бақты деп Әл-Фараби айтпақшы, бұл қайыршылық деген біздің сүйегімізге түскен таңба. Тарихты қарап отырсақ, біздің қазақта ондай болмаған, жесірін жылатпаған, жетімін қаңғытпаған. Одан бері келсеңіз кеңес үкіметінде де Никита Хрущевтің заңына сәйкес олардың бәрін жұмыспен қамтамасыз еткен және қоныс аудартқан. Сонымен осы қайыршылардың түрлері болады. Мына үйсіздер, амалсыз қайыршы болғандар болады. Одан кейін мына мереке кезінде садақа сұрайтындар бар. Одан кейін қазір көп таралып кеткені интернет қайыршылар пайда болды. Біреудің ауыр жатқан науқас баласының атын пайдаланып солай ақша табады. Одан кейін психологтардың айтуы бойынша, Құдайдың атына жүрекке тиетін жылы сөздер айтып, сосын Күләш апайымыз сияқты психологтардың айтуы бойынша мәдениетті қайыршылар деген болады. Балық басынан жіретін мәдениетті қайыршылар деген ол төрде отырған біздің көкелеріміз жемқорлықты айтып отыр бұл жерде. Жаңа Төрехан мырза айтты ғой, бұған заң толық қарастырылмаған дейді. Сонымен біраз жаныма батты. Неге десеңіз, кез келген мемлекет сол заң арқылы тәртіпке шақырады және сол арқылы дамиды. Жалпы әлемдік статистикаға жүгінсек, бағана сіз айттыңыз 1,5 миллион деп Америкада. Дүниежүзі бойынша 100 миллионға жуық қайыршы бар екен. Біздің қазақта нарық кеп қысқан кезде сол кезде көп қайыршылар пайда болды. Ал өнер адамдарына келетін болсақ, олардікі де дұрыс емес. Бағана өзі де айтып жатқандай, тепсе темір үзем, аяқ қолын балғадай жанұям бар дейді. Ол енді жаңа кісі қайыршы емес, ол рухани қайыршы. Сондықтан біздің қоғам рухани қайыршылыққа айналмаса екен деген тілегім бар. Одан кейін мемлекет тарапынан қаралса, мысалы тұрмыстың түзелуіне жағдай жасаса, төмен несиелер берілсе, сосын қолжетімді баспаналар болса, сол кезде бізде қайыршы болмас еді. Өкінішке орай оның бәрі олай болып тұрған жоқ. Заң осы жөнінде қаралса деген парламентте отырған ағаларының құлағына алтын сырға деген бе. Жақсы, Төрехан мырза, сізге сұрағым қойғым келіп отыр. Жалпы жаңа Күләш апайымыз да айтты, мына қайыр сұрайтын адамдардың артында бір адам тұрады міндетті түрде. Жалпы осындайларды сіздер қарастырдыңыздар ма? Бұл жаңа сіздің айтатын жағдай, совет үкіметі ыдырап кеткеннен кейін 90 жылдың аяғында 2000 жылдың басында болған жаңағы ұйымдасқан қылмыстық топтар болған ондай. Қазіргі таңда оның бәрін ішкі істер департаментімен жұмыстар, бірқатар жұмыстар жүргізіліп ондайлар жойылған. Бірақ сонымен қатар жаңағы ағамыз айтып кетті, біріншіден бұл бүкіл азаматтардың әлеуметтік мәселелерін шешілгеннен кейін ғана бұндай жаңағы біздің қайыршылардың саны азаяды деп ойлаймын. Біздің мысалы мемлекетіміздің тәуелсіздігіне 20 жылдан ғана асты, әлі толықтай тізеден тұрған жоқпыз деп ойлаймын. Бірақ сонымен қатар уақыт жаңағы заман талабына сай заңдар да өзгеріп жатыр, бұл да мәселе қаралды деп бұл да мәселе жаңа жоғарғы жақтарда қаралып жатыр деп үміттемін, білемін. Бір жақсы мәселені көтердіңіз жаңа. Бұл кәсіпке айланғанмен бұның тағы бір жағы бар. Мына жетіп болып бала шағасы асырап отырған апайларымыздың үйінен шығып кетіп қайыршы ретінде ақша сұрайтындар бар. Бұл нені көрсетеді? Бұл қазіргі отбасыларында мынау конкуренция деп бизнесмендердің арасында болса, отбасының ішінде де міне мен мынанша табыс тауып келдім, мен мынанша тауып келдім, сен аз пенсия аласың, бізге масыл болып отырсың дегендей сөздер шығады. Өйткені біз әлі күнге дейін мына жоғарғы оқу орнында, мектепте құлдық психологияны оқытып жатырмыз. Кеңес кезіндегі орыстың психологиясын аударып, әлі құлдарды біз дайындап жатырмыз. Ұлттық психологияның мәселесін Жүкеш, Сәрсенбаев, Орынбеков, мен бәріміз жазсақ та, ол
әлі енгізілмей отыр. Сондықтан жаңағы апамыз баратта қайыр сұрап, кәдімгідей тауып келгенімен үйінде көп көрім мақтан етеді. Базарда міне осындай апаларымыз бар. Бір апамызға мен бір-екі келі ет алып бербем, мені жаңағы өзбектің жігіті ұрысты. Ол сізден бай. Оның балалары өте үлкен машинамен жүреді. Және осы базардың жанындағы мына биік үлкен үйде тұрады. Сіз неге оған шашыласыз деп. Мен жаңағы мына имам айтқандай, имандылығым оянып, аяп ана кісіні алып бермем. Рахмет айтқан жоқ, алып ап машин ызытты, аяғымен тез жүріп үйіне барып мақтану үшін. Міне осындай келеңсіз жағдайлар да бар. Ал енді жаңағы балаларды айтайық. Детдомда тамағы бар. Біз экономикалық әлеуметтік жақ деп отырмыз. Жағдайы бар, киімі бар, жататын орны бар. Детдомдағы баланың көшеге шығып жаңағыдай ақша сұрауы. Бір жас жігіт кәдімгідей көп көрім ақша берді, 1000 теңге. Мен айттым, балам, бұл бұзылады ғой, неге бересің десе. Апатай, кешіріңіз мені, қазір мен бермесем, машинамды сызып кетеді, бүлдіреді, айнаны сындырып кетеді дейді. Мінекей көрдіңіздер ме? Бұның арты тәртіпсіздікке. Жаңағы терроризм дейміз, анау дейміз, мынау дейміз. Осы бұзықтар міне осындайдардан шығады. Бұндай істер тіркелді ме? Бұндай істер әрине де тіркеледі бізде. Ведомстволық құжаттарымыздың бұйрықтары бойынша әрбір құқық бұзушылық бізде тіркеледі. Айтайын дегенім, жаңағы елбасының айтқандай, әрбір құқық бұзушылыққа мүлдем төзбеушілік деген ой сананы әрбір азаматта тудыру керек. Жаңа апамыз айтқандай, және де сонымен қатар адамның иманын көтеру керек. Рахмет аға, жалпы мына жаңа гитара тартып, ән салып, көшедегі жұрттар тамсанып жатқан жандар өзін қайыршымын деп есептемейді бұлар. Үйлері бар, жанұясы бар, көрдіңіз. Не деп айтамыз бұл кісілерді? Бұларға жол бермеу керек. Енді құқық қорғау органдары бұл мәселемен айналысып жатқандарын айтады ғой. Бірақ та өкінішке орай енді заңның әлсіздігінен бұлар пайдаланады. Ондай жандарды бір емес 100 рет ұстасаң да әрі кетсе, мысалы бір айғана сен оларды мысалы қамауда ұстай аласыз, немесе оларды белгілі бір жаңағы орталықтарға жіберіп емдей аласыз. Бірақ бәрібір сондайға барады. Неге десеңіз, бұл жандардың енді ең бір кемшілігі десек болады, адамда ар ұят пердесі болады. Бұл бір рет жыртылды ма, одан кейін сіз оны тоқтата алмайсыз, қайта тігіп, қайта қалпына келтіре алмайсыз. Яғни, мысалы, бастап кезге бір нәрсені сұрағанда адам ұялып тұрып сұрайды. Немесе соған баруға жаңағыдай бір түрлі өзі намыс санайды. Бірақ та бір рет, екі рет сұрағаннан кейін, мынанда түгі жоқ екен дегендей, мысалы, қандай рахат, қандай жақсы екен деп жаңағыдай ары қарай оның соңымен кете бастайды. Сондықтан ондай мәселелерден аулақ болған дұрыс, және де ондайларға жол бермеген дұрыс деп есептеймін. Ал мына жігіт мүмкін өзі жас кезінде әншілікке құмар өскен жігіт шығар. Өзі орындай алмаған, осы күнге дейін жаңағыдай арманы орындалмаған жігіт шығар. Сондықтан да соны бір жағымен жаңағыдай хобби ретінде істеп жатырмын деп тұр ғой, ермек қылып отырмын осын дегендей мысалы. Сондаймен барып отыр. Оның психологиясындағы түсінік сол. Дегенмен мен ондай нәрсеге қарсымын. Бірақ жалпы қоғамда біз қайыр сұрайтын азаматтардың санын шектегіміз келсе, онда қайырымдылық қорлардың функциясын күшейтуіміз керек. Мен мысалы жаңағы ән айтатындарға қарсы емеспін. Айтайық, ол жалқаулық, жұмыс істемей отырғаны оның жалқаулығы. Ал енді бірақ ән айтып отырғаны, алдына жаңағы ол ақшаны сұрамайды сізден. Әргім сол ұнаған ән үшін, соның ойнап отырған жаңағы музыкасының ұнаған үшін оған рахметі ретінде тиын тастайды. Енді шынында да бұған бір жақты қарауға болмайды. Ал енді қоғамдық деңгейде, мемлекеттік деңгейде дұрыстап қарасақ, бізде шынында да әлі көп көңіл бөлмей жатқандықтан барлық азаматтарға біз баяғы бәріміз нарыққа, бәріміз капитализмге кеттік деп, жалпы ішкі өнім Қазақстанда қазір 25 есе өсті тәуелсіздік кезінде, бірақ жеке адамдардың тұрмысы 6 есе ғана көтерілді. Яғни ол
тіке пропорционалды емес. Біз осыған қарағанда мына адамға әлі азаматтарға көңіл бөле алмай келе жатырмыз. Мына автобусқа кірсеңіз, әлгіндегі әйелдер. Мысалы мен ойлаймын, Төреқа мырзаға сұрақ қойғым келіп отыр, ондай кісілерге заң жоқ болса, шекарадан олар қалай өтеді? Одан көлікпен кеп бадыршам жанына тоқтасаң, тағы да жігіттер немесе басқа да мүгедек адамдар жүреді. Сырттан келетіндер және өзіміздің қандастар да бар. Мысалы Алматыға ең алғаш келгенде мен сонда секем алдым, вокзалдан поездан түстім, мен бір жап